Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін 55-ші сабақта бізде қорытынды өзіңді тексер тақырыбы. Бірінші тапсырмада сандарды рим цифрымен жаз дейді. 2 таяқшая, 4, 5-ті ви жазамыз да, соның жанына бір таяқша қоямыз. Содан кейін 5-тің өзін және 8, 5-тен кейін 3 таяқша қоямыз, виден кейін. Ә нұсқасында өрнектердің мәнін рим цифрларымен жаз дейді. 2 қосу 5, 7 болады. 9 алу 5, 4 болады. 11 алу 5, 6 болады. Ал 9 алу 3, 6 болады. Екінші тапсырмада ретімен жаз дейді. Ұзындықтың өлшем бірліктерінің кішісінен бастап. Ұзындықтың өлшем бірлігінің ең кішісі ол миллиметр, миллиметр деген сантиметр, сантиметр деген дециметр, одан кейін метр, одан кейін километр ең үлкені. Массаның өлшем бірліктерінің ірісінен бастап дейді. Массаның өлшем бірлігінің ең ірісі ол тонна, центнер, килограмм, грамм, миллиграмм болады. Уақыттың өлшем бірліктерінің үлкенінен бастап дейді. Уақыттық ол ғасыр, жыл, ай, апта, тәулік, сағат, минут және секунд болады. Үшінші тапсырмада бір текті шамалардың бірліктерін топта дейді. Берілгені тәулік, литр, метр, апта, центнер, минут, сантиметр, сағат, дециметр, килограмм, жыл. Енді алдымен ұзындықты алайық, ұзындыққа метр, дециметр, сантиметр болады. Массада килограмм, центнер. Уақытта тәулік, апта, минут, сағат, жыл. Ал көлем өлшем бірлігі ол литр. Төртінші тапсырмада салыстыру берілген екен. 2 жыл 22 ай дейді. 2 жыл дегеніміз 24 ай, үлкен 22 айдан. 4 сағат немесе 2 сағат қосу 3 сағат дейді. 2-ні 3-ке қоссақ 5 сағат, үлкен 4 сағаттан. 2 тәулік немесе 20 сағат дейді. 2 тәулік дегеніміз 48 сағат, үлкен 20 сағаттан. 2 тәулік 2 сағат, ол 48 2-ні қоссақ 50 сағат, кіші 52 сағаттан. 1 дециметр алу 3 сантиметр дейді. 1 дециметріміз 10 сантиметр, 10 сантиметрден 3 салсақ 7 сантиметр болады, Мына жағында 1 дециметр қосу 3 сантиметр дейді. 1 дециметріміз 10 сантиметр, қосу 3, 13 сантиметр, үлкен 7 сантиметрден. 20 литр алу 14 литріміз 6 литр болады. 19-дан 13 алсақ 6 литр, яғни бұл жерде тең болады. 100 килограмм немесе 38 центнер қосу 68 центнер дейді. 38 центнерге 62 центнерді қосақ 100 центнер болады. Нарықта 100 килограмм, әрине 100 центнер, үлкен 100 килограммнан. 2 апта немесе 2 тәулік. 2 апта дегеніміз 14 тәулік болады, үлкен 2 тәуліктен. 5-ші тапсырмада ұзындықтың қай бірлігімен өлшеген қолайлы екенін жаз дейді. Өз бойыңның ұзындығы сантиметрмен өлшейміз, қаламның ұзындығын миллиметрмен өлшейміз, ал жүгіру жолының ұзындығын біз метрмен өлшейміз. Ал енді мәшинемен жүруге болатын екі ауылдың арасын осы бірліктермен өлшеген қолайлы ма дейді. Әрине қолайсыз, өйткені мәшинемен жүруге болатын үлкен екі ауылдың ортасын біз километрмен өлшейміз. 6-шы тапсырмада массаның қай бірлігімен өлшеген қолайлы екенін жаз дейді. Бір қорап қанттың массасы, қорап деген кішкентай, килограммға дейінгі қорап, яғни бұны біз грамммен өлшейміз. Бір қап күріштің массасын килограмммен өлшейміз, 50 килограмм болады, 25 килограмм болады. Ал бір мәшине көмірдің массасын осы бірлікпен өлшеген қолайлы ма, қалай ойлайсың дейді. Әрине қолайсыз, өйткені оны біз тоннамен өлшейміз. Өйткені көмір бір мәшине ол жоқ дегенде 7-8 тоннадан кем болмайды. Енді 7-ші тапсырмада бүркіт 46 жыл тіршілік етеді. Жапалақ одан 31 жылдай аз, ал қарға жапалақтан 44 жылдай ұзақ жасайды. Қарға неше жыл тіршілік етеді дейді. Берілген жазып алайық. Бүркіт 46 жыл, жапалақ 31 жыл аз бүркітке қарағанда, қарға 44 жыл ұзақ жапалаққа қарағанда. Енді есептеге алдымен жапалақтың жасын шығарамыз. Ол үшін 46-тан 31-ді аламыз, 15 болады. Сонда жапалақ 15 жыл өмір сүреді екен. Енді одан кейін қарға 44 жыл ұзақ деді. Яғни осы бүркіт пен жапалақтың 46-тан 31-ді алып, жақшаның ішіне қосу 44 дейміз. Сонда 15-ке 44 қоссақ 59 жыл. Сонда қарға 59 жыл жасайды екен. Балалар, бүгін осымен сабағымыз аяқталды. Қорытынды сабағымыз. Келесі сабақтарда кездескенше сау болыңдар.